Ерекше акция. Ақмолалық полицейлер Көкшетау тұрғындарына тегін медициналық маскалар үлестірді. Тәртіп сақшылары орталық базар, саябақ аумағында, сондай-ақ көшелерде тұрғындарға карантин уақытындағы сақтық шараларын ескертіп, қорғаныс құралдарын ұсынды. Балалар мен зейнеткерлерге басымдық берілді. Осылайша тәртіп сақшылары ауқымды профилактикалық іс-шара өткізіп отыр. Қоғамдық орындарда маска кимеген азаматтарға қамқорлық көрсетіліп, медициналық қорғаныс маскалары үлестірілді. Тұрғындар полицейлердің ізгі бастамасына алғыс білдіріп, сақтық шараларын естен шығармауға келісті. Карантин мерзімінде тұрғындар маска киюге дағдыланған, ал қорғаныс құралын ұмыт қалдырған тұрғындарға тәртіп сақшылары түсіндіру, қауіпсіздік шараларын насихаттау мақсатында сұхбат жүргізді. Сонымен қатар медициналық маскалар ұсынылды. Біз азаматтарды сақтық шараларын ұстануға, жеке қорғаныс талаптарын орындауға шақырамыз. Азаматтарымыздың денсаулығы мен өмірі біз үшін басты құндылық.